Салем, достар! Сегодня у нас урок будет легкий, максимально простой, но вам нужно будет постоянно повторять фразы, которые мы сегодня будем изучать, пока не выучите. И еще нужно вооружаться ручкой, тетрадью, чтобы не забыть материалы, которые мы сегодня изучили. Обязательно делайте конспекты. Весь наш урок будет крутиться вокруг этих трех глаголов. Это бару – идти, айту – сказать, биру – дать. Давайте еще раз повторим. Бару, айту, беру. Изучаем первое слово. Бару – идти. В настоящем времени вы скажете бара жатырмын. Бара жатырмын. Я иду. Сейчас. Именно сейчас. Барамын. Пойду. Барамын. Бардым. Я пошел. То есть бара жатырмын – настоящее время. Барамын – будущее время. Бардым – прошедшее время. Еще раз давайте повторим. Бара жатырмын. Барамын. Бардым. Давайте изучим настоящее время. Дүкенге бара жатырмын. Я иду в магазин. Жұмысқа бара жатырмын. Я иду на работу. Мектепке бара жатырмын. Я иду в школу. Дүкенге бара жатырмын. Повторяйте за мной. Дүкенге бара жатырмын. Жұмысқа бара жатырмын. Мектепке бара жатырмын. Дүкен – это магазин. Жұмыс – это работа. Мектеп – школа. Будущее время. Барамын. Дүкенге барамын. Я пойду в магазин. Жұмысқа барамын. Пойду на работу. Мектепке барамын. Пойду в школу. Еще раз давайте повторим вместе. Дүкенге барамын. Жұмысқа барамын. Мектепке барамын. Прошедшее время. Бардым. Я пошел. Дүкенге бардым. Я пошел в магазин. Жұмысқа бардым. Я пошел на работу. Мектепке бардым. Я пошел в школу. Давайте вместе скажем. Дүкенге бардым. Жұмысқа бардым. Мектепке бардым. Каждый день мы куда-то идем, куда-то ходим, и вы можете использовать это шаблонное предложение, заменив слово дүкен, жұмыс, мектеп на другое. Например, я пошел в библиотеку. Мен кітапханаға бардым. Кітапханаға бардым. Но если есть слово бару, значит есть слово куда, да? Если мы идем куда-то, задаем вопрос, куда ты идешь, куда ты пошел, куда пойдешь. Такие вопросы вы можете сказать с помощью вопросительного слова қайда, куда. Қайда бара жатырсыз? Куда идете? Қайда бара жатырсыз? Қайда барасың? Қайда бардың? Давайте вместе повторять. Қайда бара жатырсыз? В настоящее время. Қайда барасың? Будущее время. Қайда бардың? Прошедшее время. Слово «қайда» означает в этом случае «куда». Қайда, куда. И, например, если я вам задам вопрос «қайда барасың?», как вы на это ответите? Допустим, вы идете в школу. Мектепке барамын. А если задать вопрос «қайда бара жатырсыз?», вы можете сказать «жұмысқа бара жатырмын». Закрепляем слово бару. Бару – идти. Бара жатырмын.
иду. В разговорной речи слово бара жатырмын очень часто сокращают. Вот несколько вариантов сокращения. Бара жатырмын, то есть мы не говорим мын, а просто мы говорим. Баратырм. Повторим. Бара жатырмын, бара жатырм, баратырм. Следующее барамын. Пойду. Бардым. Пошел. Давайте сейчас мы включим несколько полезных слов, чтобы урок был еще полезнее. Это слова, которые мы часто употребляем. Таңертең – утром, қазір – сейчас, бүгін – сегодня. И используем со словом бару. Қазір дүкенге бара жатырмын. Я сейчас иду в магазин. Повторяйте за мной. Қазір дүкенге бара жатырмын. Либо бара жатырмын. Таңертең жұмысқа барамын. Утром пойду на работу. Таңертең жұмысқа барамын. Бүгін мектепке бардым. Сегодня ходил в школу. Бүгін мектепке бардым. Еще раз. Слова, которые нужны. Таңертең – утром. Қазір – сейчас. Бүгін – сегодня. Следующее слово – это айту. Сказать. Айту. Айтып жатырмын. Говорю. Айтамын. Скажу. Айттым. Сказала. Либо сказал. Айтып жатырмын. Айтамын. Айттым. Айтып жатырмын – настоящее время. Айтамын – будущее время. Айттым – это прошедшее время. Примеры настоящего времени. Саған айтып жатырмын. Я тебе говорю. Саған айтып жатырмын. Бекзатқа айтып жатырмын. Говорю Бекзату. Бекзатқа айтып жатырмын. Айгерімге айтып жатырмын. Говорю Айгерим. Айгерімге айтып жатырмын. Тут у нас Бекзат и Айгерим – это имена людей, поэтому вы можете заменить эти слова на другие любые имена. А вот слово саған означает тебе. Саған айтып жатырмын. Бекзатқа айтып жатырмын. Айгерімге айтып жатырмын. Следующее. Будущее время. Саған айтамын. Тебе скажу. Саған айтамын. Бекзатқа айтамын. Скажу Бекзату. Повторяйте за мной. Бекзатқа айтамын. Айгерімге айтамын. Скажу Айгерим. Айгерімге айтамын. Еще раз скажу. Саған это означает тебе. Прошедшее время айттым. Саған айттым. Тебе сказал. Бекзатқа айттым. Бекзату сказала. Бекзатқа айттым. Айгерімге айттым. Сказала Айгерим. Айгерімге айттым. Закрепляем слово айту. Сказать. Говорить. Айтып жатырмын. Говорю. Тоже сокращается в разговорной речи. Вы можете сказать айтып жатырмын, либо айтыватырмын, айтыватырмын. Давайте повторим. Айтып жатырмын, айтыватырмын. Но не забывайте, что эти слова просто сокращаются в разговорной речи, а когда пишется полностью. Следующее слово айтамын. Скажу. Айттым. Сказал. Если вы не забыли слова, которые мы часто употребляем, это таңертең, утром, қазір, сейчас, бүгін, сегодня. Давайте использовать эти слова со словом скажу. Айту. Қазір саған айтып жатырмын. Сейчас я тебе говорю.
Қазір саған айтып жатырмын. Таңертең Бекзатқа айтамын. Утром скажу Бекзату. Таңертең Бекзатқа айтамын. Бүгін Айгерімге айттым. Сегодня сказала Айгерим. Бүгін Айгерімге айттым. Вопрос, который задается к слову айту, это кому, да? Кому? В казахском языке это будет кімге. Кому? Кімге айтып жатырсыз? Кому говорите? Кімге айтасың? Кому скажешь? Кімге айттың? Кому сказал? Кімге айтып жатырсыз? Кімге айтасың? Кімге айттың? Кімге означает кому. Например, если я вам задам вопрос «Кімге айтасың?», вы можете сказать любое имя и айтамын. Айданаға айтамын. Ерасылға айтамын. Владимирге айтамын. Кімге айттың? Күнсұлуға айттым. Маринаға айттым. Следующее слово это беру. Давать, дать. Беріп жатырмын. Даю. Беремін. Дам. Бердім. Дал. Давайте повторим. Беріп жатырмын. Беремін. Бердім. Настоящее время со словом беру. Көмек беріп жатырмын. Көмек беріп жатырмын. Означает я даю помощь, но правильный перевод будет я помогаю. Көмек беріп жатырмын. Я помогаю. Сыйлық беріп жатырмын. Я даю подарок, либо дарю подарок. Ақша беріп жатырмын. Я даю деньги. Ақша беріп жатырмын. Можете заменить слово сыйлық, ақша, көмек на любое другое и сказать беріп жатырмын. Это в настоящем времени. Следующее у нас будущее время. Көмек беремін. Я помогу, дам помощь. Сыйлық беремін. Я дам подарок. Ақша беремін. Я дам деньги. Көмек беремін. Повторяйте обязательно за мной. Көмек беремін. Сыйлық беремін. Ақша беремін. Прошедшее время. Көмек бердім. Я помогала. Сыйлық бердім. Я дала подарок. Ақша бердім. Я дала деньги. Көмек бердім. Сыйлық бердім. Ақша бердім. Закрепляем слово беру. Давать, дать. Беріп жатырмын. Тоже в настоящем времени есть сокращение. Беріп жатырмын. Либо беріватырмын. Не забывайте, что эти сокращения только в разговорной речи. Беремін. Даю. Бердім. Дал. Қазір көмек беріп жатырмын. Я сейчас помогаю. Даю помощь. Қазір көмек беріп жатырмын. Таңертең сыйлық беремін. Утром дам подарок. Бүгін ақша бердім. Сегодня дала деньги. Бүгін ақша бердім. Мы уже знаем слово саған, Бекзатқа, Айгерімге, поэтому давайте включим это в наше предложение. Қазір саған көмек беріп жатырмын. Я сейчас тебе помогаю. Таңертең Бекзатқа сыйлық беремін. Таңертең Бекзатқа сыйлық беремін. Утром я дам Бекзату подарок. Бүгін Айгерімге ақша бердім. Сегодня я дала Айгерім деньги.
Достар. Не забывайте, что в казахском языке есть еще другие времена, но эти 3 времена, которые я вам сегодня показала, они часто используются. Поэтому базово нужно знать эти 3. Потом мы с вами изучим и другие времена в казахском языке. Если вы заметили, мы сегодня на уроке добавляли окончание гаги, каке, гаге, каке. Например, бекзатка, дукенге, айгерімге. И отвечали на вопросы кімге, қайда. Кімге, қайда. Эти окончания нам заменяют предлоги в русском языке в, на и к. Например, я сегодня дала деньги кому? Бекзату. Кімге? Бүгін бекзатқа ақша бердім. Таңертең дүкенге барамын. Утром пойду в магазин. Дүкенге. Куда? Қайда? Дүкенге. Қазір Айгерімге құпия айтып жатырмын. Сейчас я Айгерим рассказываю секрет. Құпия — это секрет. Достар, гаге добавляется к слову, если слово заканчивается на гласные, сонорные и на буквы Ж, З. То есть га — это твердый вариант, ге — это мягкий вариант. То есть к мягкому слову добавляете ге, к твердому слову га. А если слова заканчиваются на глухие согласные, на в, на г, на д, тогда добавляете ка, ке. Ка добавляется, если слово твердое, ке добавляется, если слово мягкое. У меня есть видео, как добавлять правильное окончание. Вы можете посмотреть, чтобы понять, что после чего добавляется. Ну, а мы с вами сегодня изучили слово бару, айту, беру, в прошедшем, настоящем и в будущем времени. У меня есть телеграм-канал, там есть конспекты этих видео, которые я выставляю на YouTube. Ну а сейчас я вам напоминаю подписаться на мой канал, поставить лайк на это видео и оставлять комментарий, если урок был вам полезен. Этим самым вы поможете мне в продвижении моего маленького канала. Ну а я с вами прощаюсь. Көріскенше, сау болыңыздар.